Қазақстан мен Тәжікстан арасындағы байланыс одақтастық деңгейіне көтерілді. Бүгін екі ел басшысы Ақордада кездесу өткізіп, осындай құжатқа қол қойды. Бұдан бөлек екі елдің медиалары бірігіп жоба жасауды көздеп отыр. Сауда-экономикалық, әлеуметтік және достық қарым-қатынас бағытында өткен басқосуда тағы қандай құжаттарға қол қойылды? Нендей келісімдер жасалды? Өмір Серікбекұлы айтады. Тәжікстан президенті Эмомали Рахмонға Ақордада лайықты құрмет көрсетілді. Салтанатты түрде қарсы алу рәсімінен кейін тараптар бірден келісу жүргізу залына өткен еді. Онда Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстанның банк секторы Тәжікстан нарығына қызығушылық танытып отырғанын айтты. Сондай-ақ тараптар ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіру, қайта өңдеу және сақтау бағыттарында бірлескен кәсіпорындар құрудың келешегін қарастыруға келісті. Бұдан бөлек Қазақстан Тәжікстанмен кейбір дамыған цифрлық шешімдер мен ақпараттық жүйелерді бөлісуге дайын деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Только за прошлый год по нашим данным. Қазіргі таңда Қазақстанның банк секторы Тәжікстанның қаржы нарығына қызығушылық танытып отыр. Осы тақырыпта келіссөздер жүргізіліп жатыр. Біз тәжікстандық серіктестерімізді бірлескен жобаларды іске асыруға шақырамыз. Кездесу барысында екі ел арадағы сауданы одан әрі кем дегенде 2 миллиард долларға дейін арттыру үшін қажетті қадамдар жасауға уағдаласты. Сонымен қатар Қасым-Жомарт Тоқаев қазақстандық өндірушілер қазірдің өзінде Тәжікстанға жалпы сомасы 140 миллион доллардан асатын 60 түрлі тауардан тұратын экспортты ұлғайтуға дайын екенін жеткізді. Сондай қазақ-тәжік қарым-қатынасында энергетика мен машина жасау саласының әлеуеті зор дейді президент. Поручили правительствам. Үкіметтерге осы бағыттардың бәрін мұқият пысықтау тапсырылды. Келіссөздер барысында біз өнеркәсіп кооперациясын дамытуда зор әлеуетіміз бар екенін атап өттік. Біз екі ел экономикасы өсімінің жаңа көзіне айналатын бірлескен жобаларды іске қосуға келістік. Энергетика мен машина жасауда екі жақты өзара іс-қимылды тереңдетуде үлкен мүмкіндіктер бар. Өз кезегінде Эмомали Рахмон биыл Қазақстан Тәжікстанның негізгі сауда серіктесіне айналуы әбден мүмкін екенін жеткізді. Дипломатиялық қатынастардың 30 жылында әріптестіктің барлық салаларында елеулі жетістікке жетіп жатқанымыз қуантады деген мәртебелі қонақ бұл процестің дамуына екі арадағы үнемі жүріп жатқан саяси диалог сөзсіз ықпал етеді дейді. Настроение и далее последовательно развивать. Қазақстан Тәжікстанның сыртқы сауда құрылымында талайдан бері жетекші орынды ұстап тұр. Сіздің Тәжікстанға жасаған ресми сапарыңыз кезінде өзіңізбен жыл сайынғы тауар айналымының көлемін 2 миллиард долларға дейін жеткізуге келіскен болатынбыз. Сол аталған міндеттер жоспарға сай іске асып жатқаны қуантады. Қазақстан бүгінде Тәжікстанның сауда серіктестерінің арасында екінші орында тұр. 2023 жылдың қорытындысы бойынша бірінші орынға шығуы мүмкін. Оған орасан мүмкіндіктер бар. Қысқасы, Тәжікстан президентінің Қазақстанға мемлекеттік сапары барысында екі ел арасындағы өзара іс-қимыл туралы декларация, Қазақстан мен Тәжікстанның стратегиялық зерттеулер орталығы арасындағы ынтымақтастық туралы меморандум, көлік құралдары туралы алдын ала мәліметтер алмасуды ұйымдастыру туралы хаттама, туризм саласындағы ынтымақтастық сынды бас аяғы 9 құжатқа қол қойылды. Жиын соңында Қасым-Жомарт Тоқаев Эмомали Рахмонға Қазақстан Республикасының жоғары мемлекеттік наградасы Алтын Қыран орденін табыстады. Өмір Серікбекұлы, Данияр Омар, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Астана.